оңтүстікте күннің ыстығына адамдар шыдай алмай көліктер өртеніп жатыр. Осындай келеңсіз жағдайдың бірі 10 шілде күні күндіз сағат 1-лер шамасында Көктен базары жақта орын алды. Куәгерлердің айтуынша, Daewoo Nexia көлігінің жүргізушісі Жібек жолы көшесінің бойымен Ақсу кентке қарай бет алған. Кенет көліктің капотының астынан түтін бұрқытып өртене жөнеледі. Жүргізуші тек көліктен қашып үлгеріпті. Автокөлік бірнеше минуттың ішінде жанып кетті. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер өртеніп кеткен көлікті сөндірді. Тағы бір осындай жағдай Темірлан тасжолының бойында 12 шілде күні болған. Күндізгі сағат 2:30 шамасында Audi 100 автокөлігі бірден өртіне жөнелген. Оқиға орнына 5 өрт сөндіруші мен 1 техника аттанады. Өкінішке қарай бұл жерде де көлік толық өртеніп кетті. Абырой болғанда адамдар жарақат алған жоқ. Қазір материалдық шығынның көлемі анықталу үстінде. Екінші шілде күні күндіз сағат 12-лер шамасында Байтұрсынов көшесінің бойында жол апаты болды. Төреқұлов көшесімен қиылыста Жигули, Lexus және Nexia көліктері соғысып қалған. Мен келатқан едім, қызылда тұрдым, жай келатырмын. Мына жерден Гранта мордасымен шығып алды. Мен жай тормоз бастым. Гранта шығып кеткеннен кейін ол мен көтімнен ұрды. Оның артынан Nexia келді, оның артына ұрды. Сөйтіп Nexia кетіп қалды. Білмеймін қайда кеткенін. Бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ, алып көліктерге аздаған материалдық шығын келді. Қазір жол апатына кімнің кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Шымкенттің дәрігерлері бір тәулікте 2 рет еріксіні суицидтен құтқарып қалды. Таяуда жедел жәрдем дәрігерлеріне күндізгі сағат 4-тер шамасында бір азаматша қоңырау шалады. Оның айтуынша күйеуі уланып өлемін деп бір уыс дәрі ішкен екен. Оқиға орнына келген дәрігерлер өз-өзіне қол салмақ болған азаматты құтқарып қалды. Кейінірек анық болғаны, осыдан бір күнге жетер-жетпес уақыт бұрын дәл осы мекенжайға тағы бір бригада келіп осы еріксіге көмек көрсеткен екен. Отравление медикаментімен деп түсті, келсек еріксі. Еріксі ұйықтап жатыр екен. Кеше де бұл вызов түскен болатын, ол кезде бригада келіп токсикология апарған, токсикологияда асқазанын шайып, отказбен қайтқан. Дәрі ішкен азамат бұл жолы да ауруханаға барудан бас тартты. Өзінің айтуынша әйелімен ұрсып қалып, осындай әрекетке барған көрінеді. Қазір полиция қызметкерлері суицидке бармақ болған азаматпен жұмыс істеп жатыр.